А я продолжаю реакции. Следующее будет у меня на Soul Birkis. Monight заказали. Сейчас, секундочку. Как обычно, у меня тут все начинается без моего ведома. Без моего желания, самое главное. Только что я делала реакцию на ребят из Кыргызстана. Так, что-то у меня скачивается. Monight скачался, Monight скачался. Так. Половину песен, как обычно, я не пропустила, не скачала. Но потом буду скачивать. Все вовремя я делаю. Стандартно. Так. Ну, что-то очень плохо грузит. Видимо, много-много загрузок, поэтому Wi-Fi дает о себе знать. Говорит, типа, ты что, кем-то себя возомнила. Я не беспроводной интернет, чтобы... Так, Soul Birkis Monight. Написано Казахстан. Раз, два, три. Подождите, раз, два, три. А, рэпер. Я. Ямен бәрін осылай қалғаным мүлдем қалымай. Егер орныңнан қозғалмасаң мен таң қалмайым. Енді тағдырдан мен артық кетіппін да сұрамайым. Менің үйдегілерім бақытты болса олды. Қалған әңгімелер маған ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Қалған әңгімелер ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Мен бәрін өзгердім, дым болмайды, дым болмайды, дым болмай. Мен бәрін өртедім, дым болмайды, дым болмай, дым болмай. Қалған әңгімелер ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Қалған әңгімелер ұнамайды, ұнамайды. Я думаю, что если включить это под чьим-то окном, то будет все дрожать. Бөлек амал жоқ бізде, бөлек амал жоқ. Өткен күндер қайтарылмайды мүлдем. Өткен сұрақтарға жауапты қайтарып тастадым мен. Қазір жұрт жай қайт бастары мен. Қызығушылық танытты білемін. Депанш қағазы және қызыл диплом. Жаттыр еден істейм мен бәрібір мәңгілік өмір сүрем. Мәңгілік өмір сүрем. Эй, толқын-толқын болып таралам. Маған поху-поху-поху қалғандарына. Оларға да поху, менде амал барына. Не амал жоғына, сол үшін базар жоғында. Кімнің кім екенін білемін соңында. Бәрін осылай қалғаным мүлдем қалмай. Егер орныңнан қозғалмасаң мен таң қалмайым. Тағдырдан мен артық кеттім да сұрамайым. Менің үйдегілерім бақытты болса олды. Қалған әңгімелер маған ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Қалған әңгімелер ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Мен бәрін өртедім, дым болмайды, дым қалмай, дым қалмай. Мен бәрін өртедім, дым болмайды, дым қалмай, дым қалмай. Қалған әңгімелер ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Қалған әңгімелер ұнамайды, ұнамайды. Мен бәрін өртедім, дым болмайдым, болмайдым, болмай. Мен бәрін өртедім, дым болмайдым, болмайдым, болмай. Эй, сұра менен, неге мен баладай әлі секіріп жүрмін. Биттім битті, олар түсінбейді, сенің фаворитің менен сұрайды фитр. Неге сұра менен, эй, жо керек емес, ашындықтың арты білес. Олар менен сұрайтын нәрселерді мен өмірі беріп жүр алмаймын. Сондықтан олар өздері кетеді, ай менде. Мен құрып қойған әлемден олар бөлшектеп өздеріне алғысы келді. Бірақ неге ерімдері негімді, неге неге өзекпейді білі. Неге өтірік әңгімелері бітпейді білі. Қазақ шырыпты орыс балаға бері сал. Ямен бәрін осылай қалғаным мүлдем қалмай. Егер орныңнан қозғалмасаң мен таң қалмайым. Эй, тағдырдан мен артық кетіптім да сұрамайым. Менің үйдегілерім бақытты болса олып. Қалған әңгімелер маған ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Раскачивай, давай, раскачивай. Ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Дым қалмай, дым қалмай, дым қалмай. Эй, дым қалмай, дым қалмай, дым қалмай. Эй, эй, ұнамайды, ұнамайды. Там же песня закончилась, точнее. Өзі. Речитативчик закончился, поэтому уже не будет раскачки, блин. А я ждала еще один такой же взрывной куплетик. Точнее, не куплетик, а припевчик, поэтому мне понравились биты, которые между. Когда, знаете, когда сотрясается стекло, ну, на самом деле, я, конечно, это не очень люблю, когда сотрясается стекло, особенно, когда ты спишь, и за окном кто-то врубает просто все сабвуферы, которые, блин, просто мозг взрывается от которых. И просто даже вся штукатурка в доме осыпается. Но вот, честно, вот послушать так вот эту песню, это... Вот надо прям на повышенных тонах так, врубить полную громкость, чтобы барабанные перепонки просто вибрировали. Довольно прикольно. Да, кстати, читает отлично. Постоянно изменяется у него, получается, читка. Да, там он всякие разные флипы и так далее. В общем, да, играет он отлично, собственно. И музыка классная.
Так, все. Артем зовут парня, я так понимаю, потому что написано Артем, я казах, и мне теперь по-настоящему стрёмно, что даже на сотую часть не владею языком, как ты. Артем феномен, через год о тебе будут знать все, увидишь, я дико... Ну, тут матерное слово, что ты творишь. Ну, это, да, это хороший рэп, очень хороший, на уровне. Я, конечно, не слышала его живое выступление, но... Вот то, что я услышала, я не знаю, живое это, не живое выступление. Но тут он круто зачитал. Мне понравилось. Всем пока.